Қазанның 19-ы құтқарушылар мерекесі. Осыған орай облыс әкімі Жансейіт Түймебаев салтанатты шарада сала сақаларын марапаттады. 41 қызметкер құрмет грамотасына ие болды. Ал жедел құтқару жасағы жол талғамайтын Собол және УАЗ автокөлігіне қол жеткізді. Құтқарушы құрметті мамандық, төтенше жағдайларды жою мен алдын алудағы жауапкершілік пен табандылық оларды жетістікке жетелейді. Бұл жауапты да қиын мамандықты игеру кез келген адамның қолынан келе бермейтін іс. Сала мамандарының өз істерін абыроймен атқаруы шұғыл жағдайда құтқарылған адамдардың өмірімен өлшенеді, деді өңір басшысы. Облыстық әкімшіліктің сіздерге бүгінгі мерекеге орай сыйы бар. 434 миллион теңгеге 37 құтқару машиналарын сіздерге тапсыруға келіп отырмыз. Оның барлығы көріп отырғаныңыздар Нива, жеңіл көліктер, үлкен көліктер, 7 түрлі көлікті сіздерді осы сыйлауға біз ниет қылдық. Осылардың бәрі алынып, бүгінгі мерекеге орай сіздерге тапсырғымыз келеді. Қызметтеріміз үлкен, ауыр. Осы абыройлы қызметте осы көліктер сіздерге үлкен көмекші, жәрдемші болады деп ойлаймыз. Құтты болсын. Айта кетейік, бүгінде өрт сөндіру қызметіне тиесілі 100-ден астам техника бар. Құтқару көліктерінің басым көпшілігі 20 жылда ескіргені жасырын емес. Сондықтан облыс басшылығы өңір халқын өрттен сенімді қорғау мақсатында 7 жаңа өрт сөндіру техникаларын сатып алды. Бұрынғы техникалар секундына 40 литр су шашса, қазіргі өрт сөндіру автокөліктердің қауқары 2 есеге күшті. Біздің төтенше жағдайлар департаментінің техникалық базасын және өрт сөндірушілердің жауынгерлік қырағылығын арттыру мақсатында облыс әкімінің қолдауымен жергілікті бюджет есебінен біздің департаментке 35 бірлік негізгі өрт сөндіру және де оның ішінде жеңіл қызметтік автокөліктер сатып алынған болатын. Табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайларда халыққа шұғыл медициналық және психологиялық көмек көрсету, өнеркәсіптік қауіпсіздікті қамтамасыз ету мұндағы мамандардың басты міндеті. Жиында Жансейіт Қансейітұлы Шымкент май өнімдері акционерлік қоғамында орын алған өртті ауыздықтауға айтулы үлес қосқандарға құрмет көрсетті, еңбектерін еледі. Құтқарушылардың біздің өміріміздегі маңызы өте ерекше. Күн сайын құтқарушылар мен өрт сөндірушілер ешбір ауа райының жағдайына қарамастан тәулігіне 24 сағатта қызмет етуге дайынсыздар. Осы уақыттың ішінде көптеген осындай қауіпті жағдайлардан алып шықтыңыздар. Күнгейлік құтқарушылар бір күнде техниканың 50% жаңартты. Ендігі межелі міндет 2020 жылға дейін қосалқы құтқару құралдарын толық ауыстырып, халыққа сапалы қызмет көрсету. Саттар Есімбеков, Батыр Оразбеков, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.